әлем оны Әбу Насыр әл-Фараби деп таниды. Шын мәнде азан шақырып қойған аты Мұхаммед. Әкесінің де есімі Мұхаммед. Бұдан ғұлама әулетінің ислам дініне деген көзқарасын байқауға болар. Осы тұста кейбір ғалымдар ол Аристотельден кейінгі екінші ұстаз емес деген пайымды ойға қондырып ойландырады. Ертеде Түркістанды тұранды іскен, тұранда ер түрігім туып өскен, тұранның тағдыры бар толқымалы басынан көп тамаша күндер кешкен. Мағжан Жұмабаев мақтан үшін жазды дейсіз бе? Түркілердің дәурені жүрген дәуірдегі өркенетті білдірген өсиет емес пе? Қазақ даласында Тараз маңында баласағын секілді қала болды. Мұхаммед Хайдар Дулати, Баласағын қаласынан шыққан ғалымдар, Самарқаннан шыққан ғалымдарды көп жазады. Ары қарай, отырар алқабын алатын болсақ, Исфиджаб, қазіргі Сайрамды көпті ғалымдар шықты. Сөткен, Сауран, Түркістан, Сырдың бойында басқа да қалалардың көп ғалымдар келді. Тек қана отырардың өзінен, менің зерттеуім бойынша, 30-дан астам ғалымдар шыққан. 30-дан астам Фарабилер шыққан. Отырар сол кездегі көптеген тарихшылардың айту бойынша ең үлкен бір мәдени орталықтардың бірі болған. Қала өте үлкен болған. Арабтар оны Фараб деп кеткенде Фараби. Ол мына қазыналы қала, бай қала, өте көркем қала деген мағынаны білдірді екен де. Мынау Индиядан келген, Парс мемлекеттерінен келген, Ауғанстаннан жан жақтан келген нелердің бәрі керуен нелер сол жерде өздеріне керекті заттар сол жерден алып келеді екен. Отырардан шығып, Жібек жолының бағыты бойынша батысқа қарай жүргенде, Украина жерінде, анығы Харковтың іргесінде ат суытып аялдайсыз. Бұл атырапта бұрын сауда орталығы саналған шаһар болыпты. Жергілікті ғалымдар Донецк қалашығы атап жүр. Міне осы жерден белгілі археолог Борис Шрамко айрықша үлгідегі айнаны қазып алыпты. Ол отырарда жасалған екен. Оған тап сондай айнаны дайындайтын жабдықтардың орта ғасырлық қаланың орнынан табылуы айғақ. Техникалық һәм технологиялық жетістіктерге қол жеткізген қоғам өркенетті қоғам. Сондықтан отырардан 33 әл-Фарабидің шығуы әрине заңдылық. Ал олардың бастауында тұрған тұлға, яғни ұстаздардың ұстазы Әбу Насыр әл-Фараби. Әбу Насыр Фараби هو من اهم العلماء. Ұлы ойшыл Әбу Насыр әл-Фараби жаңашыл идеялармен келген ғұлама. Оның көптеген пәлсапалық ойлары әлемдегі ғалымдардың көзқарастарын мүлдем басқарнаға ауыстыра алды. Ол тек пәлсапада ғана емес, сонымен қатар медицина, астрономия, тіпті музыка саласында да үлкен із қалдырған. Олардың қай-қайсысы да адамзаттың игілігіне жараған және жарай беретін өміршең идеялардан тұрады. Ол кезде білім мен дін бөлінбеген. Білімді адамдар дінге терең барады. Дінге терең барған адамдар білімді болады. Сондықтан әл-Фараби философ десеңіз ол қате. Өйткені философия деген дінсіз нәрсе. Әл-Фараби дінге қарсылық жасап қойған жоқ. Білім мен дінді бір қарастырады. Бұл фальсафаның негізі. Нағыз пәлсапаның негізін салған Әбу Насыр әл-Фараби. Карен Армстронг, ағылшын дінтанушысы. Әбу Насыр әл-Фараби 870 жылы
дүниеге келді дегенге тоқтасақ, содан ғасырдан аса уақыт бұрын отырар жұрты ислам дінін қабылдапты. Қазба кезінде қала орнынан мешіттердің қирандылары табылды. 751 жылы қазіргі Тараз қаласынан 25 шақырым жерде атлақ шайқасы болған. Араб пен Қытай әскерлері соғысқан. Сонда мұсылмандарға түркілер қосылып, Таң империясын талқандапты. Әскери одақтастық Қазақ даласында ислам дінінің таралуымен ұласқан. Ғұламаның өзінің де әкесінің де Мұхаммед есімін иеленуінің сыры осында болса керек. Ал атасының аты Тархан, бабасы Ұзлақ. Тархан әскери атақ. Ол дәрежедегі адамдар ханнан кейінгі аристократия. Демек, Әбу Насыр әл-Фараби де түркіге тән ержүрек мінезімен ерекшеленуі тиісті. Өзге ортада жүргенде өз болмысын сақтауы осы байламды орнықтырмай ма? Бойы орташадан төмен, үнемі түркінің киімін киіп жүретін, садақты жақсы тартып, атқан оғын нысанаға дәл тигізетін. Әбу Насыр әл-Фарабидің замандастары. Қазақстан топырақларында доуып. Әл-Фараби қазақ топырағында туып, Азияны басып өтіп, араб жерлеріне дейін барып, 20 жылдай Бағдатта өмір сүрген. Ол жерден Анадолыға өтіп, бүгінгі Түркияның Урфа маңындағы Харран қаласында білім алған. Одан әрі қарай Шам өлкесіне және Мысырға дейін барған. Қайда жүрсе де, сол кездегі қазақ халқының киімін үстінен тастамаған. Сонра Мысырға қадар киден. Әлемнің екінші ұстазы аталатын ғұлама Әбу Насыр әл-Фараби өмірінің соңғы кезеңін әлемнің ең көне астаналарының бірі Дамаск қаласында өткізген. Және осы жерде мәңгілік дамыл тапқан. Бұл тегін таңдау болмауы мүмкін. Оны зерттеу қажет. Сонымен қатар, әл-Фарабидің бүгінгі Сирия мемлекетінің, соның ішінде Дамаск қаласының дамуына қосқан үлесі де зор болса керек. Өйткені ол бақытты қоғам идеясы сипатталған еңбегін Дамаскте аяқтаған. Осының барлығы толыққанды зерттеуді талап етіп тұр. Әбу Насыр әл-Фарабиді ат қотырғызып, Бағдатқа қарай бастаған әлемге деген шөлім екен. Сол кездегі араб халифатының орталығы саналған шаһарда Баят әл-Хахм аталатын ғалымдар үйі бар еді. Тізгін ұстаған Аббас әулетінің сенімді уәзірлері түркістандықтар әсіресе отырарлықтар болғаны да осы тұста ойландырады. Бірақ 12-16 жасында керуен келесіп кетті деген қисынға келеме. Өйткені ауқымы жағынан Александрияға ғана жол беретін отырар кітапханасының негізін қалаған Әбу Насыр әл-Фараби деген ақпарат бар. Бағдатқа дейін Шашта, яғни қазіргі Ташкентте, одан соң Самарқанд, Бұхара, Мерв шаһарларында тоқтаған. Әрі қарай Иранның Исфахан, Хамадан қалаларында және Рейде, бүгінгі Тегеранда аялдап, тіл үйреніп білімін толықтырған. Сөйтіп Бағдатқа барып, ғылыми ізденістермен айналысқан. Ол жақта біраз уақыт тұрғанымен кейінірек Шамға қоныс аударады. Әуелі Алеппаға аяқ басып, сосын Дамаскте тұрақтайды. Сонымен қатар ойшылдың Каир, Александрия, Мекке, Мәдина қалаларында болғанына, тіпті Түркияның шығысындағы Харран шаһарында өмір сүргеніне қатысты мәліметтерде мәлім болып жатыр. Орта ғасырлық ғалымдар әл-Фараби таяу шығыс елдеріне барған кезде өзінің ана тілін ғана білетін, араб тілін әлі білмейтін еді дейді. Барғаннан кейін араб тілін оқыды. Меңгеріп алды. Және бұл кісі көне грек тілдерінде жақсы меңгерген екен. Соның арқасында ұмытылып кеткен Аристотельдің, Толомейдің, Евклидтің шығармаларына түсініме жазды. Өйткені олардың шығармаларын оқығанда түсіне бермеді. Аристотельдің мақсаты не? Оны түсіне бермеді. Міне әл-Фараби осы грек тілінде жақсы білгендіктен Аристотельдің ойын аша білді. Осы тарих кезеңінде адамдардың бәрі бақытты өмір сүретін қаланың, қоғамның үлгісін іздеп келе жатыр. Және философтар бұл сұраққа жауап беруге тырысып, көне заманнан, Платоннан, Аристотельден, Конфуциядан, Мор, Кампанелла,
және тағы Макиавелли сияқты ғалымдар өздерінің үлгісін ұсынды. Адамның көздеген мақсаты, жалпы қоғамның мақсаты бақытқа жету. Осы бақытқа қалай жетуге болады? Шын бақыт дегеніміз не? Жалған бақыт дегеніміз не? Осының бәрін Әл-Фараби айырып береді. Әбу Насыр Әл-Фараби көне грек тілін өте жетік білген ғалым. Соның арқасында ол грек философтарының жоғалып кетуге шақ тұрған еңбектерін қайта зерделеп, адамзат баласына ұсынды. Әзіресе Аристотельдің пәлсапалық пікірлеріне терең үңіліп, қайта жандандырды. Жаңаша әрі өміршең нұсқада мұра етіп қалдырды. Әбу Насыр Әл-Фарабидің әлем халықтарына әлі де танылмаған қырлары көп. Сондықтан ғалымның әр елдегі еңбектерін жинап, біріктіру қазіргі заман талабы деп ойлаймын. Мен теологияны оқып үйренуге кіріскенімде Аристотельдің метафизика кітабын оқыдым. Бірақ онда не жазылғанын оқып түсіне алмадым. Тіпті оны 40 рет қайталап оқып шықтым. Кітапты жаттап алдым, бірақ соның өзінде мен оны түсіне алмадым. Бір күні бесін намазы кезінде кітап сатушыға бардым. Онда бір делдал мұқабалы бір кітапты қолына ұстап алып, мақтап тұр екен. Сонда мен бұл ғылымды білудің пайдасы жоқ деген оймен әлгіні жақтырмай алмайтынымды айттым. Делдал маған, бұл кітапты ал, бағасы арзан, 3 дирхам, кітаптың иесі ақшаға мұқтаж деді. Осылайша кітапты мен сатып алдым. Қарасам, ол Әбу Насыр Әл-Фарабидің метафизика кітабының мақсаты жайында жазылған шығармасы екен. Үйге келген бойда оны оқуға кірістім. Метафизика ойымда жатталып қалғандықтан сол сәтте кітаптың мазмұнын түсініп алдым. Мұндай кітаптың табылғанына шүкіршілік жасап, ертеңіне-ақ кедей кепшіктерге садақа бердім. Әбу Әли ибн Сина. Әл-Фараби жаһанданыуды ойлаған және сол идеяны алға тартқан алғашқы адам. Оның пәлсапасы Платон мен Аристотельден біраз шабыт алғанымен, ол басқа әлемді құрудың маңызды және қызықты тәсілдерін өз көзқарасымен көрсетеді. Ол монотілді және моноэтникалық қаланың орнына кең ауқымды мультимәдени, көп тілді және көп конфессиялы жаһандық мемлекет ілімін ұсынады. Оның жаһандық мемлекеті ақыл ой мен шыдамдылық арқылы басқарылады. Әл-Фарабидің өзінің тұлғасы арқылы бір ғана ұлтқа, болмаса бір ғана мемлекетке ғана тән ғалым емес, ол бүкіл әлемнің мақтанышы деп айтуымызға болады. Себебі Әл-Фарабидің қозғаған мәселелердің бәрі қазір ғаламдық, жаһандық әлемге танымал дүниелер, және ол бүкіл адамзатқа тән қасиеттерді баулайтын құндылықтарға үйреткен. Әділеттілік мәселесі, бақыт мәселесі, адамның өмірі жайлы, адамның осы дүниеде қандай игіліктерге қол жеткізуіне болады, қол жеткізу қалай, білім арқылы, ғылым арқылы. Міне бұл құндылықтардың барлығы жер талғамайды деген ойдамын. Дамаск қаласы сол кездегі билеушісі Саид Надуәл Хамдани деген кісі өте бір көзі қарақты, сондай білімге, мынау ақын жазушыларға, ғалымдарға өте бір жақсы көңіл бөлетін, солардың жағдайын жасап жүрген адам екен да. Сол енді Әл-Фараби мен өте қатты жақын дос болып, сол кісінің бәрі жағдайын жасайды ғой. Бірақ Фараби енді өте қарапайым адам, күніне тек қана бір 4 дирхем алып, сонымен өзі күнде шырағы бар, қағаз бар, сонымен өзінің ғылым жасаған ғой, сол қалада өзінің қайырымдылық тұрғындарының көзқарасы деген шығармасын аяқтаған енді. Жаратылысында әрбір адамға өз тіршілігі үшін және ең жоғары кемелділік дәрежесіне жету үшін көп нәрсе керек. Ал мұны ол жалғыз жүріп таба алмайды. Және бұған жету үшін ол қандай да бір адам қауымын қажет етеді. Осы қауымдағы адамдардың әрқайсысы оған қажетті нәрселердің жалпы жиынтығын, қандай да бір затты тауып беріп отырады. Міне сондықтан да бір-біріне көмектесіп отыратын, біреуі екіншісінің өмір сүруіне қажетті нәрселердің бір бөлігін тауып беріп отыратын көптеген адамдар бірлестіктері арқылы ғана адам өзінің жаратылысына сай кемелдік дәрежесіне жете алады. Бұл еңбекті Әл-Фараби
1100 жыл бұрын қазіргі ұрпақтар үшін жазғандай кейде әсер қалдырады. Европада кезінде утопия туралы ілім болған Сайн Симон және басқа да ғалымдарды айтамыз. Бірақ Әл-Фарабидің олардан ерекшелігі, ол өзінің алдындағы грек философтар сияқты түсініксіз тілмен де сөйлемеген, немесе өзінің кейінгі батыстық ғалымдар сияқты утопияшылық пікірлерге де бой алдырмаған. Оның пікірлері сол кезеңдегі түркілік танымға, исламдық дүниетанымға, сонымен қатар жалпы адамзаттық ақыл-ойға, адамгершілік негіздеріне сүйенген, сондықтан ол ешқашанда өзінің құндылығын жоғалтпайды. Әл-Фараби айтады, адамның бір мінезі бір қалыпты болу керек дейді. Сондықтан қатты сөйлеу, қатты қайғыру, қатты күлу, немесе қатты ашулану, тіпті шектен тыс қуану адам үшін бұл зиянды деп есептейді, және адамның тәрбиелілігін емес, керісінше тәрбиесіздігін көрсетеді дейді. Осындай нәрселер қазіргі жастарға пайдалы ғой. Сондықтан біздің ойымызша және біздің міндетіміз осындай Әл-Фарабидің ізгілік туралы ойларын жастардың арасында, халықтың арасында көбірек таратуымыз керек. Адам бақытты болу үшін ол қаланың адамдары барлығы да әрі әділетті, әрі қайырымды болуы керек. Бұл бақытқа жетудің жолы. Демек, жеке адамның бақытты қоғамға байланысты. Міне, Әл-Фарабидің осы көзқарасы кейін келіп Абайдың идеяларының көрініс тапты. Қазірде біздің қоғамымызда бұл өте актуалды. Вице-министерство по вопросам высшего народного счастья появилось... Министра счастья. Такую посаду удержали. Бірі халықтың бақытты болуына жауапты болса... Заинтересовалась идея создания министерства счастья. Будет делать общество более счастливым. Министерство счастья. Бүгінгі күні көптеген елдер бақыт министрліктерін құрып жатыр. Мәселен, Бутан, Үндістан, Біріккен Араб Әмірліктері және Венесуэла мен Эквадор мемлекеттерінде аталған ведомство жұмысын бастаған. Бұл Әл-Фарабидің қайырымды қала, бақытты қоғам идеяларының жаңа заманда жаңғыруы емес пе? Ғұлама есімін еленетін бірегей оқу орны Қазақ ұлттық университеті де осы бағытта бірқатар жобаларды қолға алған. Біріккен ұлттар ұйымының штаб пәтерінде университеттер даму легінің келесі сатысы 4.0 деген модель ұсындық. Қазір университеттердің негізгі міндеті жақсы маман, білікті маманмен қатар өз елінің адамы, әлемнің азаматы ретінде қалыптастыру болашақ мамандар. Сонда тұрақтылық та сол кезде қайырымды қоғамды орнайтынына біз сенеміз. Сол себепті осы жобаны алып әрі қарай дамытып жатырмыз. Жан жақты қолдау болғаннан кейін әлемнің әр елінде қазір осы уақытта 12 елінде Әл-Фараби орталықтарын аштық. Қазақ ұлттық университетінде 1993 жылдан бері республикалық ғылыми зерттеу және оқу әдістемелік орталығы болды. Ол орталықтың аты Әл-Фараби және қазақ халқының рухани мұрасы деп аталынды. Бүгінгі ашылып отырған орталық ол осы ғылыми тұрған кезде сол орталықтың дәстүрін жалғастырушы, бірақ сонымен қоса қазіргі заман талабына сай өзінің алдынан басқа да міндеттерді қойып отыр. Өйткені зерттеумен, аударма жұмыстарымен оның барлығын халыққа, бұқараға жеткілікті ету. Әл-Фараби мұражайы осы шараға қатысты модернизацияланды. Әбу Насыр Әл-Фарабидің 1150 жылдық мерейтойының аясында жаңа жобаларды іске асыру міндеті тұр. Яғни ойшылдың өміршең идеяларын өмірлік қолданысқа енгізіп, сол арқылы білім мен ғылымды дамыту жоспары бар. Ғылым мен білім дамуына үлкен бір серпін беретін бір жоба болсын деп, осы бүкіл біздің осы Қазақ ұлттық университетінің кампусын Әл-Фараби ғылыми техникалық алқапқа айналдырсақ дейміз. Силиконовая долина деген ұғымдар бар ғой, Калифорния университетінде. Оның негізі бір үлкен ғылымды дамыту үшін орта керек, сол ортаны жасау керек. Сол ортаны болатын болса, бұл жерде ғылыми зерттеу мүмкіншілігі туады, бұл жерде жас ғалымдар қалады, бұл жерде ғылым дамиды. Әбу Насыр Әл-Фараби алыста ауыр жолдың арқасында кемелділік дәрежесіне жетті. Бұл жерде сапардың алыстығы мен ауырлығы емес айтып отырғанымыз. Білімнің инемен құдық қазғандай қиындығы.
ғұлама Аристотельдің жан туралы еңбегін 100 рет, риторикасын 200 мәрте оқыған екен. Сондай ыждахаттылығының нәтижесінде адамзат баласына көптеген құпияның құлпын ашып берді. Ғалымдардың пайымдауынша, ғұлама 200-ге жуық пәлсапалық және ғылыми трактат жазыпты. Бір еңбегінің өзі бірнеше беттен тұрады. Мәселен, музыканың үлкен кітабы 1500 парақ. Біз білетін 7 нота бар. Ал Әл-Фарабидің математикалық цифрлармен сипаттаған еңбегінде 12 нота. Қалған 5 нота белгісіз. Осы күнге дейін ешкім тапқан жоқ. Теориялық түрде ғана болар деп пайымдайын десең, ғұламаның тәжірибе жүзінде қолданып көптеген аспапта ойнағаны да ойға түседі. Ол канон аталатын музыкалық аспапты жасаған. Әл-Фарабидің үлкен кітабы бар. Музыка туралы үлкен кітап деген. Дамаскіден әдейі соны алып келдім. Соны барып осы арада ғылыми институтқа қазақшаға аудаттырдық. Ол кісі, былай қарасаңыз, көп ғылыммен айналысқан адам. Музыка саласында Әл-Фараби бір өзі ғана бас король болып табылады. Басқаша айтқанда, музыка саласында Әл-Фарабиге үлгі боларлық, бірінші ұстаз боларлық адам болмаған. Генри Фармер, ағылшын музыка танушысы. Алуан түрлі аспапты тәжірибеде тексеріп көрген Әл-Фараби, адамның өзінен асқан аспап жоқ деген тұжырымға тоқтай. Екі аяқты пенденің ең басты артықшылығы тілі деп жаза. Ғылымдар классификациясы атты трактатында. Адам екінші бір адаммен тілдесу үшін, оның өзін білдіру үшін, оның ең басы сипаты, ерекшелігі тілі болу керек. Сондықтан да ғылымдар классификациясында оның ғылымдардың ішінде ең алғашқы кезекте тіл туралы білім тұрады. Одан кейінгісі логикалық білім. Яғни бұл жерде Фараби өзі адамзаттың өз ойын жеткізу кезінде ой тазалығы керек дегенді ұсынған. Себебі, мысалы, ол адам сырттай өзінің ойын білдіру үшін тілді пайдаланса, өзінің ойының дұрыстығын, ойдың дұрыс сарапталуын, пайымдалуын, тұжырымдауын білу үшін ол логиканы білу керек деген. Тіл мен логикадан кейін математиканың маңыздылығына тоқталып көптеген жаңалықтар ашады. Синус, косинус, тангенс, катангенс сызықтарын алғаш болып қолданысқа енгізеді. Одан соң ғылымдар тізбегін физика және метафизикамен жалғастырып жандандырады. Ары қарай азаматтық, заң және дін ғылымдарымен сабақтайды. Әбу Насыр Әл-Фарабидің ең басты жаңалығы антикалық мұра мен исламды біріктіре жасампаз мәдениет жасауында. Осыны ескере отырып ғалымдар отырарлық ғұламаны Аристотельден кейінгі екінші ұстаз деген түсініктің қате екенін қаперге қондырады. Аллаға осылай қызмет отырған адам Әл-Фараби қалайша Аристотельді өзінің ұстазы санайды? Бұл қателік. Сонда бірінші ұстаз кім? Құран Мұхаммед пайғамбарға түсті. Сол Құранды енді насихаттаушы кім? Пайғамбарымыз. Түсіндіруші кім? Пайғамбарымыз. Оған қосымша сөз айтушы кім? Пайғамбарымыз. Оны мінберде уағыздаушы кім? Пайғамбарымыз. Яғни пайғамбарымыз бірінші ұстаз мұсылман әлемінде. Әбу Насыр Әл-Фараби Мұхаммед пайғамбарға ешқай жерде бірде қарсы сөз айтпаған. Мен білетін еңбектерінде қайта оны ары қарай толықтырған, жетілдірген. Яғни пайғамбарымыздың айтқан сөздерін, енді ғылыми негізге салған кім? Әбу Насыр Әл-Фараби. Сондықтан оны қатарына ұстайды, бұл екінші ұстаз дейді. Әл-Фараби қоса... Әл-Фараби ислам мен классикалық грек философиясының қиылысында көтерілген мәселелерді бірінші болып зерттеген ғұлама. Оның шығармашылығы мен қызметі Жерорта теңізінен Қытай шекарасына дейінгі атыраптағы өркениеттерді біріктірді. Саидов Қазақстан. Бұлар
12-ші ғасырдан бастап Әл-Фарабидің 29 еңбегі латын және ибрани тілдеріне аударылады. Схоластиканың шырмауына түсіп қалған қалың ұйқыда жатқан Еуропа осы еңбектерді оқып, ұйқысынан ояна бастайды. Ұйқыдан оянғаннан кейін Еуропада қайта өрлеу дәуірі басталады. Еуропаны Еуропа жасаған ғылымдардың негіздері осы Әл-Фараби еңбектерінен басталады. Саулаян бір философтыр. Адамзат баласын адасудан сақтандырып, бақытты болуға бастаған Әбу Насыр Әл-Фараби 950 жылы 80 жасында көз жұмған. Ғұламаны араб әлемі айрықша құрметпен шығарып салады. Дамас қаласындағы Баба-Сагир, яғни кіші қақпа аталатын қабірстанда жерлеген. Жаназасын Сайфат Дәуля Әли ибн Хамданның өзі шығарыпты. Әбу Насыр 949 жылы Мысырға сапар шегіп, одан соң Димашқа оралды да 950 жылы Сайфат Дәуля Әли бин Хамданның қолында қайтыс болды. Сайфат Дәуля өзіне жақын 15 нөкерімен оның жаназасына келді. Ибн Аби Усайбиға, араб тарихшысы. Тәуелсіздік алғалы бері қарай қазақтың өзіміздің ішіндегі бабаларымыз, батырларымызды айтып жатырмыз. Міне, Құдайға шүкір шет жаққа тарап кеткен аты дүниеге белгілі бабаларымызды осылай белгісін қойып жасаудың арқасында біз тағы да Қазақстанның мүмкіншілігі мен қандай адамдар болған екенін көрсетеміз. Және бұл бабамыз Сирия мен Қазақстанның арасын жалғастыра беретін дәнекер болады. Әбу Насыр Әл-Фарабидің жатқан жерінен азғантай ғана бір жерде біздің Мұхаммед пайғамбардың екі әйелінің қабыры жатыр, одан кейін немересінің қабыры жатыр. Ол кісі сондай үлкен дәрежеде болғанның арқасында ол кісі сондай үлкен қорымға жерленген атақты адамдардың жанына. Енді қазір соларда мемориалдық комплекс салынды. Әл-Фарабидің жатқан жері сол комплекстің ішінде қазір кіріп тұр. Егер соғасын кіретін болсаңыз, кірген уақытында оң жағыңызда Әбу Насыр Әл-Фараби бабамыздың жатқан жері. Әл-Фарабидің өзімен отбасына қатысты ақпарат аз болғанымен оның ұрпағы бар десе, оған ғұламаның Әбу Насыр атануы айғақ. Ғалымдар мұны екі себеппен байланыстырады. Біріншіден, Әбу Насыр сөзі Насырдың әкесі деген мағынаны білдіреді дейді. Яғни Әл-Фарабидің Насыр есімді ұлы болған. Екінші нұсқа бойынша арабтардың айрықша құрметінің белгісі. Шығыста ұстазды немесе қадірлі адамды өз атымен атамайтын дәстүр болған. Соған сәйкес халық ойшылды Әбу Насыр қазақша тәржімасында жәрдемші деп қадірлеген. Тарихшылардың пайымдауынша ел билеушісінің қасында болып ақыл кеңес айтқан. Асылында өмірге бір келетін бірегейлердің өмірі осындай құпияға толы болады. Екінші ұстаздың өзі құрған әлемдегі екінші кітапхананың да сыры бұғулы. Аңызда бір анығау, орта ғасырлық шаһарды ойрандардың алдында кітаптардың барлығын жер астына жасырыпты деседі. Осы жылды пайдалана отырып, біраз қаржылар бөлініп отыр. Үлкен конференциялар мен дөңгелек үстелдер, болмаса кітаптар шығарумен қатар Отырар өңірін абаттандырып алсақ, Отырар өңірі туризмнің орталығына айналдырсақ, ол жай ғана туризм емес, ол ғылыми туризм, мәдени туризм айналдырсақ, тарихи туризм дәрежесіне айналдырсақ, міне соған Әл-Фараби қызмет атқарып отыр. Әл-Фарабидің есімі үшін келеді сол жерге. Сондықтан да ол жер лайықты болу керек деп ойлаймын. Көп жағдайдағы мына үлкен соғыстардың туындауы немесе үлкен қақтығыстардың кикілжіңдердің болып жатуы осы бір түсініспеушіліктердің ізгіліктің кемдігінен ғой деп ойлаймыз. Әл-Фараби осының жолдарын көрсеткен. Бір жағынан президент айтқан халық үніне құлақ асатын үкімет биліктің де Әл-Фарабидің еңбегінен көруге болады. Сондықтан Әл-Фарабидің шығармашылығы адамзаттың қазіргі биігінен қайта қаралуы тиіс қой деп ойлаймыз.
Әбу Насыр Әл-Фарабидің 1150 жылдық мерейтойын оның туған топырағында, қазақ жерінде, соның ішінде оның атымен аталатын Әл-Фараби университетінде атап өтудің өзі ғалымды жаңа қырынан тануға септігін тигізеді. Біз осы маңызды жұмыстардың бір бөлшегі болғанымызға ерекше қуанамыз және сол үшін алғыс айтамыз. Әл-Фарабидің еңбектерін әлемге жаңа нұсқада көрсетудің уақыты келді деп ойлаймыз. Өзімізге жанды жауап кешілі алған кезде танытамыз, көрсетеміз деген кезде біз алдымен өзіміз тануымыз керек. Біз оның тек қана әңгімен емес, оның идеяларын қолдансын, оның көрінісін көрсету арқылы жеткізуіміз керек. Біз мынау біздің қала осындай керемет, біздің қала қауіпсіз мысалы, өйткені біздің қаланы қалыптастырудың негізінде жатқан ол Әл-Фарабидің қайырымды қала идеясы деп та, немесе біз осындай жетістіктерге жеттік, өйткені біздің бастауымыз ең бастысы ол Әл-Фарабидің айтып кеткен бақытқа жету жолымен негізделеміз деген сияқты. Әбу Насыр Әл-Фараби Аристотельдің жан туралы еңбегін 100 рет, риторикасын 200 мәрте оқыған деп ой қозғадық қой. Іліміз дегенде тап сондай төзімділік бүгінгі адамзат баласына да керек. Міне сонда қайырымды қоғам құрып, бақытқа жету мүмкін болар. Әл-Фараби елімі әлемді аластырмайды. Бақытқа қолы жеткен адам үшін ең дұрысы қанағатшылық жасау.